білім алушылардың қорытынды аттестаттаудан өткізу тәртібі туралы айтылады. Негізінде барлықтарыңызды білесіздер, биыл 9-шы сыныптардың қорытынды аттестаттау форматы өзгертілгені туралы. Өткен жылдарға қарағанда биыл 9-шы сыныпқа арналған емтихан материалдарын білім басқармасы дайындайды. Ол материалдарды дайындау үшін қаңтар айында біздің областан 10 пән мұғалімі, сонымен қатар біздің білім басқармасының маманы министерствоға барып оқу курстан өтіп келген болатын. Кейін білім басқармасының жанында екі жұмыс тобы құрылды. Бірінші топ бұл емтихан материалдарын құрастыру тобы, екінші топ бұл экспертиза жасаған, сараптамалық жұмыс жасаған топ. Енді қазір біз нақты тоқталып, қандай пәндер болады, қалай өтіледі, қандай ережелер, солармен таныстыруға тырысамыз. Егер сұрақтарыңыз болса, чатқа жазуға болады, немесе сұрақтарыңызды электрондық поштаға жіберуге болады. Өйткені келесі жетіден бастап біздің мамандар аудандарға осы мәселені түсіндіру үшін шығады. Сөзді қазір әдістемелік кабинетінің орынбасары Сайран Нұрмұхановаға беремін. Бұл кісі сіздерді нақты ережелермен таныстырады. Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Орта білім беру ұйымдарында 9-шы сынып білім алушыларының қорытынды аттестаттау өткізу тәртібі туралы нұсқаулықпен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Бұл нұсқаулық Қазақстан Республикасының Білім және ғылым министрлігінің 2008 жылдың 18 наурызындағы орта техникалық және кәсіптік орта білімнен кейінгі білім беру ұйымдарында үшін білім алушылардың үлгірмені ағымды бақылауды, оларды аралық және қорытынды аттестаттау жүргізудің үлгілік қағидаларын бекіту туралы 125 бұйрығына сәйкес әзірленген. Білім алушылардың қорытынды аттестаттау ұйымдастыру Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігінің бұйрығымен бекітілген пәндер тізбесімен өткізу формасына сәйкес жүзеге асырылады. Білім алушыларды қорытынды аттестаттау дегеніміз білім алушылардың білім берудің тиісті деңгейінің мемлекеттік жалпыға міндетті стандартты көзделген оқу пәндерін көлемін меңгеру дәрежесін анықтау мақсатында жүргізілетін рәсім. Өткізу түрі бұл мектепті бітіру емтихан түрінде өткізіледі. Бұл мектептің базасында өткізіледі. Сонымен қатар өткізу мерзімі Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігінің оқу жылының аяқтау және орта білім беру ұйымдарында білім алушылардың қорытынды аттестаттау өткізу туралы бұйрығымен белгіленген мерзімінде өткізіледі. Қорытынды аттестаттау 4 емтихан бойынша өтіледі. Ол ана тілі бойынша, жазбаша емтихан, және математика, алгебра пәні бойынша, үшінші ол орыс, өзбек, ұйғыр және тәжік тілдерінде оқытатын сыныптарда қазақ тілі мен әдебиеті бойынша, ал қазақ тілінде оқытатын сыныптарда орыс тілі мен әдебиет бойынша жазбаша емтихан өтіледі. Және төртінші пән ол таңдау пәндер. Бұларға физика, химия, биология, география, геометрия, Қазақстан тарихы, дүниежүзі тарихы, әдебиет оқытылу бойынша, шет тілі, ағылшын, француз, неміс тілі және информатика пәндер енгізілген. Қазір менің әріптестерім осы пәндерге нақты тоқталады, мен тек қана сіздерге айтып кетіп жатырмын. Сонымен қарттар, сіздер мынау презентацияда көріп тұрсыздар, қандай қорытынды аттестаттау жобасы бойынша қандай бізде өзгерістер болып жатқан. Ана тілі және әдебиет оқу тіліне байланысты гуманитарлық циклда немесе тереңдетіліп оқытатын мектептерде жазба жұмысы өткізіледі, және қалған мектептерде де жазба жұмысы эссе түрінде өткізіледі, және осы пәндер бойынша барлық балы 20 санды құраса, уақыт мерзімі 2 сағатқа бөлінген болатын. Сонымен қатар келесі пән ол математика, алгебра пәні, ең жоғарғы балы 50, уақыт мерзімі 3 сағат. Ал үшінші пәніміз біздің жаңағы орыс, өзбек, ұйғыр және тәжік тілдеріне оқытылатын мектептерде қазақ тілі бойынша, қазақ тілінде оқытылатын мектептерде орыс тілі бойынша, бұнда да жазбаша жұмыс, бұның
ең жоғарғы балы 30 балды ұрайды, 2 сағат. Осы жерде айтып кететін жайт, ол ана тілі, пәні және математика пәндері бойынша мектептің штампысы қойылған дәптерлерінде орындалады. Соны естеріңізге сақтауыңызды сұраймыз. Келесі, ол 4-ші пән, ол таңдау пән. Бұған 10 пән жатады. Мен жаңа айтып кеткен болатын, ол химия, физика, биология пәндерді, бұлардың ең жоғары балы 50 балды құрайды санды, ал уақыт мерзімі бүкіл таңдау пәндерге 2 сағат берілген. Тағы да айтып кететін жағдай, таңдау пәндер облыстық білім басқармасы берген кітапшаларда орындалады. Мен жерде бүкіл пәндер белгіленген болатын, қанша бал саны және берілген уақыты. Сондықтан қазір менің әріптестерім бұл пәндерге нақты тоқталып отырады. Сонымен қатар, емтихан тапсыру үшін мектепте 3 комиссия құрылады. Ол емтихан комиссиясы, аттестаттау комиссиясы және апелляциялық комиссия. Осы нұсқаулықта осы комиссиялардың нақты міндеттері белгіленген. Сондықтан мен бұларға тоқталмаймын. Сіздерге бұл нұсқаулық жеткізілді деп ойлаймын. Сондықтан бұл нұсқаулықпен сіздер танысқан болатынсыздар. Сонымен қатар осы нұсқаулыққа қосымша бірнеше қосымша берілген болатын. Нұсқаулықта 10 қосымша бар. Әр қосымшаның өзінің міндеті бар орындау жатқан. Соның ішінде мен тоқталғым келіп отырғаны 5-ші қосымшаға. Себебі 7-ші ақпан күні облыстық білім басқармасы 13-05-476 хатты жолдаған болатын. Бұл хат бойынша қорытынды аттестаттауға қатысатын оқушылардың тізімін жасау болатын. Осыған орай, осының ақпанның 24-не дейін облыстық білім басқармасына тізімге сәйкес толтырылған хатты жіберулеріңіз керек. Себебі біз осы тізім бойынша жұмыстармен мектептерді қамтамасыз етеміз. Тағы да бір айтып кететін жайт, ол міндеттілік туралы декларация. Осы мүдделік туралы декларацияға мұғалімдер қол қойылады. Бұл қай жақта қойылады? Мысалы, қызметкерлер осы мектепте білім алушыларының емтихан тапсыру кезінде қандай да бір артықшылықтар, жеңілдіктер және тағы да басқа сияқты өзінің қызметтік жағдайын пайдалану туралы міндетінде қабылданады. Бұл дегеніміз, егер де мектепте мұғалім өз баласын, немересін, немесе туысын оқытатын жағдайда бұл декларация толтырылады. Себебі ол кісі, осы мұғалім осы пәнді беретін, мысалы, осы емтиханнан шеттетілді, оның орнына басқа мұғалім емтиханды алуға тиісті. Тағы да бір айтып кететін жағдай, қорытынды аттестаттау өткізгеннен соң, қорытынды аттестаттау құжаттары, актілер, декларациялар, ведомостар және басқа да құжаттар мектепте сақталуы керек. Даулы мәселелер туындаған кезде облыстық білім басқармасы мектептен бұл құжаттарды талап ете алады. Сақтау мерзімі 1 жыл, 1 жыл өткеннен соң бұл құжаттар жойылады. Сонымен қатар, жаңа мен айтып кеткен болатын, осы нұсқаулыққа қосымшалар бар. Соның ішінде қосымшаның білім алушылардың да міндеттері берілген. Сондықтан бұл міндеттер әр мектепте балаларға жеткізілуі тиіс болатын. Құрметті әріптестер, мен сіздерді нұсқаулықпен таныстырдым. Егер де сұрақтарыңыз болса, сұрақтарыңызды чатқа жазып жіберулеріңізге болады. Назарларыңызға рахмет. Біз негізінде бұл вебинарды тек қана білім бөлімдеріне деп арнаған болатынбыз. Енді техникалық байланысқа мында қарап отырмыз, 135 қатысушы бар екен, сондықтан дұрыс естілмеуі де мүмкін. Егер бұл материалдар бәрі де біздің сайтта болады, бұл осы вебинардың видеосы да, мынау слайдтарда бәрінде сол жерден алуға болады. Келесі сөз Алиасқарова Мейрамкүл Қуанышбековнаға беріледі. Бұл кісі Қостанай қаласының номер 115 орта мектебінің қазақ тілі пәні мұғалімі. Бұл кісі өзі жаңағы емтихан құжаттарын, материалдарын құрастырушыларының бірі болып танылады. Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер. Негізінен қазақ тілі пәндері бойынша 9-сынып білім алушыларының қорытынды аттестаттауы.
Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігінің 2008 жылғы 18 наурыздағы білім алушылардың үлгіріміне ағымдық бақылау, аралық және қорытынды аттестатта өткізудің үлгілік қағидаларын бекіту туралы нөмір 125 бұйрығы бартын. Бұл бұйрыққа 2019 жылдың 26 қарашасында нөмірі 509 бұйрық болып өзгерістер енгізілді. Міне осы бұйрыққа сәйкес негізделіп осы қорытынды аттестаттау өткізіледі. Білім алушыларды қорытынды аттестаттау дегеніміз не? Мемлекеттік жалпыға міндетті білім беру стандартында қарастырылған білім деңгейіне сәйкес білім алушыларының оқу пәндерінің көлемін меңгерту деңгейін анықтау үшін өткізілетін шара болып табылады. Қорытынды аттестаттау жаңартылған білім мазмұны бойынша негізгі орта білім беру деңгейінің 8-9 сыныптарына арналған қазақ тілі пәні бойынша үлгілік оқу бағдарламасының мазмұнын қамтиды. Білім алушылардың білімі, білігі, сондай-ақ дағдылары мемлекеттік жалпыға міндетті білім беру стандартында күтілген нәтижелер бойынша анықталады. Бұл қорытынды аттестация тапсырмалары әрбір пән бойынша мынандай тест спецификасына байланысты осыған сүйене отырып жасалынды. Бұл тест спецификасы қорытынды аттестацияның мазмұнына, құрылымына және өткізілу не қойылатын талаптарды қамтиды. Тест спецификасы жаңартылған білім беру мазмұнының оқу бағдарламалары мен критериалды бағалау жүйесінің арасында тығыз байланыста негізделіп құрастырылды. Негізі қазақ тілі бойынша жазбаша емтихан тапсырылады, оқыту тілі қазақ тілі, жазбаша эссе жазылады. Сонымен бірге мектепте егерде гуманитарлық циклді пәндерді тереңдетіліп оқытылатын мектеп оқушылары, білім алушылары үшін жазбаша жұмыс, оның ішінде мақала, әңгіме, эссені таңдап біреуін жазады. Негізінен қазақ тілінен оқылым және жазылым дағдысы тексеріледі. Емтиханның уақыты 2 сағат беріледі. Емтихан жұмысында өтілген оқу бағдарламасына сай тақырыптар беріледі. Бұл тақырыптардың жалпы мына слайдтан көріп отырсыздар, жалпы көлемі 400-450 сөзден тұратын екі мәтін үзіндісі беріледі. Білім алушы осы екі мәтін үзіндісіндегі сай ақпараттарды негізге ала отырып, өңдей отырып, өзінің сыни ойын қоса отырып, 170-200 сөзден тұратын эссе жазады. Ал гуманитарлық циклдағы пәндерді тереңдетіп оқытатын мектептің білім алушылары үшін емтихан жұмысы өтілген тақырыптарға сәйкес екі үзінді беріледі. Бұнда 450-500 сөзден тұратын бейнеге екі мәтінге негізделген жұмыс. Білім алушылар осы екі мәтіндегі үзіндіні негізге ала отырып, және осындағы ақпараттарды өңдей отырып, 200-250 сөзден тұратын жазба жұмысын жазады. Бұндағы ерекшелік гуманитарлық пәндерді тереңдетіп оқытатын сыныптардың ерекшелігі, бұнда жазба жұмыстардың бірнеше түрі беріледі. Мысалы, атап айтып өтетін болсам, мақала, эссе, әңгіме, не осылардың білім алушы біреуін таңдап жазады. Негізінен тапсырма қалай бағалану керек? Тапсырмада білім алушылардың мәтін ақпаратты өңдей отырып тиімді пайдалануы, стильдік жанрлық ерекшеліктерін сақтап, аргументтер келтіре отырып, жүйелі және сенімді жазалуы, өз ойларын дәлелді жеткізуі, сонымен бірге сөздік қорлары, орфографиялық, грамматикалық және норманы сауатты жаза білулері, осындай қабілеттері бағаланады. Емтихан жұмысы кезінде сөздіктерді қолдануға тыйым салынады. Енді қазақ тілі пәні бойынша барлық жұмыс 20 балмен бағаланады. Бұнда екі түрлі бағалау міндеттері бар, алдарыңызда көрінді. Екі түрлі бағалау міндеттерімен жүргізіледі. Бірінші бағалау міндеті коммунативті құзырлық. Бұнда 10 балл қойылса, екінші тілді құзырлыққа 10 балл қойылады. Толық сараптамасы жаңағы де слайдта көрсетілді. Емтихан жұмысына балл қалай қойылады? Балл қою үдерісін балл қою сызбасы негізінде аттестациялық комиссия жүзеге асырады. Білім алушыларға қойылған балдары, балдарды бағаға айналдыру шәкіліне сәйкес бағаға ауыстырылады.
бағаға ауыстырылады. Егер де білім алушы емтихан жұмысында 0-7 балл аралығында балл алған болса, бұл жұмыстың 39% құрайды, яғни қанағаттанарлықсыз. Егер де 8-12 балл болатын жағдайда, бұл жұмыстың 40-64% құрайды. Бұнда қанағаттанарлық. Егер де 3, 13 және 16 балл алған жағдайда, бұл жұмыстың 65 және 84%-дарын құрайды. Жақсы деген баға 17-20 емтихан жұмысында балл алған жағдайда, бұл жаңағы жұмыстың 85-100% құрайды. Өте жақсы деген бағамен бағаланады. Келесі егерде білім беру ұйымдарында қазақ әдебиеті пәнін таңдаған жағдайда емтихан жұмысының уақыты 2 сағат. Да, жаңа толық сараптамасы берілген. Емтихан жұмысы қазақ әдебиеті бойынша. Емтихан жұмысы 30 балмен бағаланатын 2 бөлімнен тұрады. А бөлімі бойынша бірнеше таңдау бар. А ал В бөлімі бойынша толық жауапты қажет ететін сұрақтарды қамтитын 2 бөлімнен тұрады. А бөлімінде білім алушылар 4 бір немесе бірнеше таңдау бар, сондай-ақ сәйкестендіру тапсырмаларын орындайды. Тапсырмалардың барлығы 1 балмен бағаланады. В бөлімінде білім алушылар толық жауапты қажет ететін 4 тапсырманы орындайды. Бұның ішіндегі атап өтетінім, 5-ші және 6-ші, 7-ші тапсырмаларды орындау кезінде білім алушыға сол өтілген тақырыптары бойынша 200-250 сөзден тұратын көркем шығарманан үзінді беріледі. Осы үзіндідегі үзіндіні оқи отырып, оқушы осы үзіндіге негізделіп, неге сұрақтарға жауап береді. Бұл тапсырма дағы 5-ші, 6-ші, 7-ші тапсырмаларда әр тапсырма 7-3 балмен бағаланады. 8-ші тапсырмада білім алушыға өтілген тақырыбы бойынша тақырып ұсынылады. Осы тақырыпты негізге ала отырып, 550-170 сөзден тұратын шағын эссе жұмысын жазады. Бұндағы жазба жұмысы 9 балмен бағаланады. Қазақ әдебиетінде де атап өтетін қазақ тілі сияқты 2 түрлі бағалау міндеттері болады. Бірінші бағалау міндеті білу және түсіну дағдысы бойынша болса, екінші бағалау міндеті қолдану жоғары деңгей дағдылары бойынша. Бірінші бағалау міндетіне 12 балл қойылса, екінші бағалау міндетіне 18 балл қойылады. Сонда барлық оқушыға 30 балл қойылады. Қазақ емтихан жұмысы балл қою үдерісі жаңағы ұсынылған балл қою сызбасы негізінде аттестациялық комиссиясы жүзеге асырады. Білім алушыларға қойылған балдар жаңа қазақ тілі сияқты балды бағаға айналдыру шәкіліне сәйкес бағаға ауыстырылады. 11 балл егерде жинаған жағдайда бұл жұмыстың 39% құрайды, 2 яғни қанағаттанарлықсыз. Егерде оқушы, білім алушы 12-19 емтихан балын жинаған жағдайда бұл жұмыстың 40 және 64% құрайды. Қанағаттанарлық бағасын алады. 20-25 балл жинаған жағдайда бұл жұмыстың 65 және 84% құрайды. Бұнда 4 жақсы деген баға. Және 26-30 балл жинаған жағдайда бұл жаңағы жұмыстың 85-100% құрайды. Бұнда жаңағы 5 өте жақсы қанағаттанарлық деген баға қойылады. Негізі жаңағы қазақ тілі және қазақ әдебиеті бойынша 9-ші сынып білім алушыларын қорытынды аттестаттау бойынша емтихан жұмыстарына сараптама беріп өттім. Сұрақтарыңыз болса қоярсыздар. Назарларыңызға рахмет. Бұл қазақ тілі қазақ сыныптарында, қазақ тілі қазақ әдебиеті қазақ сыныптарында емтихан туралы айтылды. Енді қазақ тілі орыс сыныптарында. Ташетова Жанар Хамитовна, қазақ тілі және әдебиет секторының меңгерушісі таныстырып өтеді. Қайырлы күн, құрметті әбейбе. Енді бүгінгі күні ең өзекті қанып атыр деп ойлаймын. Өйткені Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрінің 2008 жылғы 18 наурыздағы 125 бұйрық өзгерістермен және 2019 жылғы 26 қарашадағы номері 509 бұйрықпен бекітілген 9 сынып оқушыларының қорытынды аттестаттауы биыл өткізіледі.
енді қалай дейсіздер ғой өткізілетіні. Енді биылғы жылы өздеріңізге таныс, белгілі барлық пандер сияқты қазақ тілі, қазақ әдебиеті және қазақ тілі мен әдебиеті орыс мектептерінде емтиханның жаңа форматы қабылданды. Жаңағы әріптесім айтып кеткенде, енді қазақ сыныптарына мен тоқталмаймын, өйткені оны және сіздер естідіңіздер. Енді менің тоқталатыным орыс тілдерінде оқытылатын қазақ тілі мен әдебиеті бойынша емтихан. Биылғы жылы жазбаша, біз осы уақытқа дейін емтиханды орыс балалары ауызша тапсырып келетін. Биылғы жылы бұл жазбаша түрде өткізіледі. Енді ең алдымен сіздерде сұрақ туындайды. Енді осы жазбаша емтиханға білім алушыларды қалай біз дайындаймыз? Енді мұғалімдер ең біріншіден сіздерге мысалы осы пәнді дайындау үшін қолдарыңызға жеткен шығар. Пәннің, қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің қорытынды аттестациялау спецификациясы сіздерге жолданды. Енді осы спецификация бұнда қалай берілді? Соған шамалы шолу жасасақ. Бірінші спецификацияда бағалау мақсаты қойылған. Бұл мақсат біздің пән бойынша, қазақ тілі мен әдебиеті пәні бойынша оқу бағдарламасын көлемін білім алушылардың меңгеру деңгейі негізгі орта білім берудің мемлекеттік жалпыға міндетті білім беру стандартына сәйкес анықталады. Екінші спецификацияда оқу бағдарламасының байланысы көрсетілген. Бұл байланысты айтатын болсақ, оқу бағдарламасы білім алушылар 8-9 сыныптың оқу мақсаттарындағы бөлім және тақырыптарды қамтиды. Оқушылар соны қамти алу керек. Соны сол білімді қорытынды аттестацияда көрсетулері керек. Енді олар мақсаттары, екі сыныптың мақсаттары, оқу мақсаттары осы спецификацияда нақты беріліп отыр. Оны біз бағалау міндеттері деп алдарыңызда көрініп отыр. Бұнда нақты берілгендіктер сіздерге жеңіл дайындау. Өйткені екі бұнда бағалау міндеті қойылып отыр. Бірінші коммуникативтік құзырлық білім алушылардың. Алдарыңызға көрінгенде, білім алушы оқылған тақырыптар аясында белгілі бір күрделі тұтас мәтіндердің мазмұнын түсінеді. Бұндағы бізде бағыттайтын, мұғалімдердің бағытталуы бұл мәтінмен жұмыс бізде. Оқушыларды мәтінмен жұмысқа машықтандыру, жұмыс жасау. Сонда сөздердің айқын, сол мәтіннің ішіндегі сөздердің айқын және астарлы мағынасын мәнін оқушылар түсіну керек. Өзектілігін анықтау керек, дереккөздерден қажетті ақпаратты ала білу керек. Одан кейінгі оқу стратегияларын пайдалану тиіс. Екінші тілдік құзыреттілік, енді бұл жазбаша емтихан болғандықтан орфография мен және грамматикалық нормалардың сақталуы көзделеді. Қазақ тілі бойынша, қазақ тілі мен әдебиеті бойынша, мінекей жаңа алдарыңызда көрсетіліп тұрғандай, тапсырмалар, үш тапсырма беріледі. Бірінші тапсырма жаңаға айтылып отырғандай, мәтін беріледі. Мәтіннің көлемі көрсетілген 300-350 сөз болу керек. Мәтінді алған кезде жаңа айтып отырым ғой, оқу мақсаттарына қатысты бөлімдегі тақырыптарға байланысты мәтіндерді аласыздар. Мәтіндеріңіз алғанда да баланың жас ерекшелігін ескеріп, және балалардың қабілетінде ескерулеріңіз керек. Осы мәтінмен жұмыс істей отырып, оқиды балалар, одан кейін, оқығаннан кейін тапсырма мынадай. Сол мәтіндегі лексик 5 сөз, мәтінге қатысты 5 сөз беріледі. 5 сөзді былайша мысалы мінекей беріліп отыр ма, мәтінге байланысты 5 сөз беріледі. Сол мәтіннің баламаларын табу алу керек сол мәтіннің ішінен. Бұл бірінші тапсырма, бұған 5 балл беріліп отырады. Екінші тапсырма перифраз тәсілі арқылы жасалады. Ол қалай? Оны сіздер өздеріңіз күнделікті сабақта қолданып жүрген шығарсыздар бұл тәсілді. Мәтіннің ішінен 10 сөйлем беріледі.
сол сөйлемнің мағынасын, құрылымын, мағынасын сақтай отырып, құрылымын өзгерте алу керек оқушы. Және онда сөз беріледі, не болмаса, сөздің тіркесі беріледі. Арғарай бала өзі перифраз жасап алып кету керек. Бұған 10 балл беріледі. Және сауаттылық үшін, соны сауатты жазып шыққан үшін, оған 5 балл қосылады. Сонда 15 балл бұл екінші тапсырма бойынша алып шығады. Енді үшінші тапсырма қысқа және толық жауапты қажет ететін ашық сұрақтардан тұрады. Бұнда бала не істейді? Бұнда әлгі мәтіннің мазмұнын түсінеді ғой. Сол мәтіннің мазмұнын түсіне отырып, балаға сұрақтар беріледі. Сол мазмұнына қатысты. Бала соған жауап беру керек. Мысалы, үш сұрақ беріледі. Бірінші сұраққа бала бір сөйлеммен жауап береді, онда бір бала алады. Екінші сұрақта екі сұрақ беріледі, оған екі бала алады. Үшінші сұрақта да екі сұрақ болады, соған екі бала алады. Сонда ең барлығы 5 балды бала алып шығу керек. Барлығы жалпы максималды бал 20 бал. 2 сағатта бала осыны орындап шығуы керек. Енді мінекей жаңа көріп отқан, мен айтып кеткендей, коммуникативті құзырлық 5 балл. Бірінші тапсырмада, екінші тапсырмада жаңағы перифраз жасауда коммуникативті құзырлық 10 балда, тірлік құзырлық 5 балл. Үшінші тапсырмада да осылай коммуникативті құзырлық пен тілдік құзырлық 5 балдан, сонда осы 30 балды бала ала алады. Енді жаңағы балдарды мына жерде сіздерге ұсынылып отыр. Балдарды проценттік құрамына ауыстыру және ол бағаға ауыстырылады. Ең көп бал, 5 бала, 5 деген өте жақсы балды бағаны алатын болса, онда бала 26-дан 30 балға дейін жинауы керек. 20-дан 25 балды жинаса, 4 деген баға алады жақсы деп есептелінеді. 12 мен 19 арасында бала 3 деген баға қанағаттанарлық балған алады. Және 0 бал мен 11 балға дейін бала жинаса, онда бала әрине 2 деген баға қойылады балаға. Енді жаңағы мен сіздердің мына жерде техникалық ақауларға байланысты тапсырмаларды көрінбей атқан шығар. Жаңағы мен өздеріңіз қолдарыңызда болса спецификация, мына жерде ішінде үлгі беріліп отыр сіздерге. Мысалы, жер күні деген оқу бағдарламасында осындай тақырып бар. Осы тақырыпқа қатысты осы мәтін алынып отыр. Мәтіннің көлемін көріп отырғандарыңыздай 300 сөзге мысалы 5 сөз беріліп отыр. Осы 5 сөздің мәтіннің ішінен баламасын тауып алу керек. Екінші тапсырмада жаңағыдай айтылғандай 10 тапсырма беріледі сұрақ. Үшіншіде осы сұрақтарға мазмұнын түсіне отырып жауап берулері қажет. Ендігі сіздердің міндеттеріңіз жаңағыда айтып отырғандай орыс тілді, орыс мектептеріндегі өзге ұлт оқушыларының сіздер деңгейін білесіздер. Сондықтан уақыт әлі бар. Қазірден бастап 8-9 сыныптың бағдарламасын алып, ұзақ мерзімді жоспарын алып, сондағы тақырыптарды, бөлімдегі тақырыптарға байланысты мәтіндерді алып, оқушыларды машықтандыру. Жақсы, сұрақтарыңыз болса, чатқа жазуға болады. Сіздерге, енді мұғалімдерге және білім алушыларға сәттілік емтиханда. Рахмет, Жанар Хамитовна. Енді келесі сөз Талқанова Бақытгүл Әзімбаеваға беріледі. Физика, математика, информатика секторының меңгерушісі. Бұл кісі енді жаратылыстану ғылыми бағыттағы пәндерге тоқталады. Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Сіздер бәріңізді білесіздер ме? Мемлекеттік аралық бақылау, қорытынды аттестаттау, бәрінің форматы өзгеріп жатыр. Міне, осыған байланысты сіздерге қазір өзгерістер туралы атап кеткім келеді. Ең алдымен енді сіздер білесіздер, білім алушыларды қорытынды аттестаттау дегеніміз ол тиісті білім беру деңгейінің мемлекеттік жалпыға міндетті білім стандартында көзделген негізгі пәннің көлемі,
олардың меңгеру дәрежесін айқындау мақсатында өткізілетін рәсім. Енді бұл рәсім негізінде мынадай бұйрыққа сүйенеді. Ең негізгі бұйрықты біз білеміз, ол 2008 жылдың 18 наурызындағы 125 бұйрыққа толықтырулар мен енгізілулер енгізілген. Ол бәрімізге де таныс, 509 бұйрық Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігінің 2019 жылдың 26 қарашасындағы шыққан бұйрық. Осы бұйрықта толықтырулар мен өзгерістер енгізілген болатын. Енді осы өзгерістерге қатысты мен сіздерге айтқым келетіні, биылғы оқу жылында 9 сыныптың қорытынды аттестаттауында жалпы жазбаша жұмыстардың арасына таңдау пәндері де енгізіліп отыр. Соның бірі физика пәні. Физика пәніне келер болсақ, бұл жерде жалпы спецификациясын қолданызға алған болатынсыздар. Сол спецификация қарағанда сіздер біліп отырған шығарсыздар. Жалпы 7 мен 9 сынып оқушыларының меңгеруге тиісті оқу бағдарламаларының мазмұны алынады. Енді өздеріңіз қарап отырғандай нәтиже бағалау міндеттері бар. Бағалау міндеттерінде жалпы балл 50 балл болатын болса, оның 25 баллын білу мен түсіну деңгейіне берілген, а қалған 25 ұпайы ақпаратты өңдеу, қолдану және бағалау деңгейлеріне берілген. Жалпы физика пәнінде емтихан 2 бөлімнен тұрады, А және Б бөлімдері. Ол А бөлімінде 15 тапсырма беріледі, оның бір дұрыс жауап болады, және ол көп таңдаудан жауапты таңдау қажет. Және оның әрбір дұрыс жауабын бір балмен бағаланады. Сол сияқты Б пунктінде 4-5 қысқа немесе толық жауапты қажет ететін сұрақтардан тұрады. Олардың тапсырмаларға қажетті бал 7-12 бал аралығын қамтиды. Бұл жерде енді физика пәнінде калькуляторды қолдануға рұқсат етіледі. Жалпы максималды бал 50 бал. Енді мына екінші кестеге қарап отырсаңыздар, мен мана айтып кеттім, сіздерге 7-9 сыныптың негізгі базалық мазмұны алынып отыр. Онда физикалық шамалар, өлшеулер, механика тарауы, жылу физикасы, электр және магнетизм тарауы, геометриялық оптика, кванттық физика және элементтер мен астрономия негіздері. Міне, осы негізгі бөлімдер, осы бөлімдерге пайыздық құраммен тапсырмалар берілген және олардың балдары көрсетілген. Ары қарай келесі таңдау пәні информатика пәні. Так, информатика пәнінде мен сіздерге айтып кеткен, бұндағы негізгі құрылымы, мазмұны десек те болады, ол 5-9 сыныптың программасын қамтиды. Онда 5-9 сыныптағы барлық тақырыптар, оқу мақсаттары орындалады. Және мен сіздерге мына жерде шкала көрсетіп қойдым. Бұл шкалада енді негізгі балдар және проценттер және оларды шәкілдері берілген бағаға айналдыру. Бұнда да мана мен әріптестерім айтып кеткендей, бұл жерде де өзгешелік жоқ, бұнда 0-39% арасы қанағаттанарлықсыз бағаны алады. Оқушы 40-64% жеткен болатындай жағдайда ол 12-19 балды құрап тұр, 3 деген бағаға. Және ары қарай 20-25 ұпай ол 84% дейін 65-тен 4 жақсы баға. Және оларда 84-тен жоғары 85-100% ол 26-30 балдың аралығы өте жақсы деген баға. Бағалауға болады оқушыны. Ары қарай енді келесі таңдау пәні ол геометрия пәні. Бұнда да 2 блоктан тұрады тапсырмалар. Емтихан жұмысы 8-10 қысқа немесе толық жауапты қажет ететін сұрақтардан тұрады. Тапсырмалар 2 және 8 балл аралығында бағаланады. Оқушылар бұнда математикалық құралдарды қолдана алады, сызғыш және циркуль. Бұнда енді калькуляторды қолдануға рұқсат етілмейді. Жалпы максималды балл 30 балды құрайды. Енді мен алдында айтып кеткендей, тоқталмай қойып, мына жерде де мана физика пәні дегендей, бұнда да негізгі бөлімдерге пайыздық көрсеткішпен балдар беріліп отыр. Бұл енді спецификацияға сәйкесінше құрылады тапсырмалар.
Енді қарап отырсаңыздар, бұнда да 7-9 сыныптың бағдарламасын қамтып отыр. Ары қарай келесі, енді бұл пәнге мен ерекше тоқталғым келіп тұр, себебі жылда бәріміз де білеміз, математика пәні, ол міндетті пән, жазбаша пән болып саналатын. Міне, осы пәннің негізгі құрылымы да өзгеріп отыр. Бұнда да 2 бөлімнен тұрады тапсырмалар жиынтығы. Бұнда 5 ұсынылған жауаптың ішінен 1 дұрыс жауапты таңдауға берілген 10 тапсырмалардан тұрады. Және әр тапсырма бұнда 1 балмен бағаланады. Екінші Б блогындағы тапсырмалар 8-10 қысқа немесе толық жауапты қажет ететін сұрақтардан тұрады. Бұл тапсырмалар 2-8 бал аралығында бағаланады. Бұнда да сызғыш, циркуль, тағы басқа құралдарды, қажетті математика құралдарды қолдануға болады. Калькуляторды қолдануға рұқсат етілмейді. Максималды бал бұл жерде 50 бал. Және бұл жерде мен айтып кететінім, барлық пәндерге берілетін уақыт 2 сағат болса, осы математика пәніне 3 сағат беріледі. Және де бұндағы енді негізгі құрылымын айтайын, 7-9 сыныптың программасын құрайды тапсырмалар. Және бұнда айтатын болсақ, не сандар, алгебра, статистикалық және ықтималдықтар теориясы, математикалық модельдеу және анализ. Осы тараулардан пайыздық көрсеткішпен бал алатындай тапсырмалар құрылу қажет. Бұның барлығы барлық мақсатты оқу мақсатын қамту қажет. Және олардың пайыздық көрсеткіші балы және оларды бағаға айналдыру шкаласы да сіздерге мына кестеде көрсетілген. Ары қарай енді тағы бір айтып кететін жай, бұл жерде тапсырмаларды дайындаудың нұсқалары. Жалпы білім беретін мектептер үшін 2 нұсқа берілетін, оны бәріміз де білеміз, негізгі нұсқа және қосымша нұсқа. Бұнда енді гимназиялар, лицейлер, мамандандырылған мектептер үшін оларға да 2 нұсқа дайындалады, арнайы ұйымдар, арнайы сыныптар мен топтар үшін 1 нұсқа орындалады. Енді мына жерде бірінші нұсқа ол жалпы бірінші күні әрбір оқудан пәндер бойынша оқушылар егер де емтихан тапсыратын болса, бірінші нұсқаны қолданады. Егер де оқушы бір себеппен, дәлелді себеппен болмайтындай жағдай болатын болса, онда екінші қосымша нұсқаны алуға, пайдалануға болады. Назарларыңызға рахмет. Егер де сіздердің сұрақтарыңыз болса, осы пәндер бойынша чатқа жазуларыңызға болады. Рахмет, Бақыт Көзімбайына. Келесі сөз Садвакасова Завриш Нұралинна, білім мазмұнын жаңарту бөлімінің басшысы. Бұл кісі биология химия пәндеріне тоқталып өтеді. Химия биология пәндері бойынша қорытынды аттестация арналған спецификациямен танысайық. Қорытынды спецификациясы бойынша аттестация мазмұнына, құрылымына және өткізуге қойылатын талаптарын қамтиды. Қорытынды аттестация спецификациясы жаңартылған білім мазмұнының оқу бағдарламалары мен критерийлер бағалау жүйесіне бұл білім таксономиясына байланысты тығыз байланысты құрастырылған. Емтихан жұмыстарының мазмұны пән бойынша бағдарламада күтілетін нәтижелерге және бағытталған және білім алушының меңгеруге тиісті дағдыларын қамтиды. Емтихан жұмыстарының бағалау балдық жүйесі бойынша жаңа әріптестер айтқандай жүзеге асырылды және балға пайыздық қатынасты баға қойылады. Химия биология пән бойынша ерекшеліктері биылғы жылда жазбаша түрде таңдаулы пән өтеді. Әр пән бойынша тапсырмалар құрастырылған. Жұмыс тобы бойынша емтихан жұмысы 2 бөлімнен тұрады. Бірінші А бөлімі дейді, және екінші Б бөлімі бойынша. Жалпы биология химия пәні бойынша берілген жұмыс орындауға берілген уақыты 2 сағат.
А бөлімі бойынша 15 сұрақ беріледі. Бұл жерде бір немесе көп таңдаулы қажет ететін сұрақтардан тұрады. Әр тапсырма бір балмен бағаланады А бөлімінде. Б бөлімінде бірнеше сұрақтан тұратын 4-5 құрылымдық тапсырма құрастырылған. Тапсырмада бір тапсырма жаңағы 2 және 10 балл аралығында бағаланады. Сондықтан да егерде оқушы бірінші А бөлімінде 15 балл жинақталса, екінші Б бөлімінде 35 балл жинақтайды. Жалпы барлық балы жинақтау балы 20 балл. Биологиядан және химия пәнінен. Бағалау балдары бөлу бойынша жаңағы 25 ұпай ол жаңа білу және түсіну. Екінші жоғары деңгейдегі 25 балл. Жалпы 50% құрастырылады. Және те оқу бағдарламасы бойынша биологиядан да химиядан да екеуінде де 7-ші, 8-ші, 9-ші сынып аралықтарында бөлімдер алынған. Сондықтан да егер де химия бөлім бойынша 5 бөлімнен тұрады, биология бөлім бойынша 4 бөлімнен тұрады. Әр бөлімде де жаңағы ұстаздар болашақта емтиханға дайындауда осы берілген тақырыптарды нақты сұрақтар дайындалған. Биологиядан да химиядан да. Келесіде оқу бағдарламасы бойынша. Оқу алынған ұпай сандары сосын жаға бағаға сипаттаға келгенде жаңа әріптестер айтып кеткендей 5 деген баға егерде оқушы терең өте жетті білген пәнді білген уақытта 5 деген баға алынады. 4 деген өте жақсы білімін көрсеткенде 3 деген баға егерде нақты жақсы түсіндіреді, бірақ кемшіліктері бар. Есеп шешуінде де жартылай дұрыс орындаған уақытта 3 деген баға алынады, және де 2 деген баға білім алушы пән бойынша базалық білімі жоқ болған жағдайда 2 деген баға қойылады. Енді тапсырмалар мен баға қою кестесіне назар аударсақ, тапсырмада спецификацияны қарап отырсаңыздар, әр сұрақтың соңында тік жақша ішінде осы сұрақтың жауабы арналған берілген балл саны көрсетілген. Жаңағы нұсқама ретінде әр тапсырма үшін қойылатын балл саны көрсетілген балл қою кестесіне беріледі. Енді тапсырмаға көшсек, нақты тапсырмалар әр оқушыға арналған кітапшалар беріледі, сондықтан да тапсырмаға арналған орындау жаңағы жауап парағы болмайды, сондықтан сұрақтарды, жауаптарын осы тапсырмада жаңағы орындайды. Нақты егерде егерде мына слайдта көрсетіп тұр, сіздерде жаңағы тапсырма берілгенде бірінші тапсырманың астында 4 ұяшық орналасқан. Әр ұяшық А, Б, С, Д белгіленген. Сол ұяшықтың ішінде ғана оқушылар өзінің таңдаулы тапсырманың жауабын белгілейді. Және де егерде жаңағы тапсырмалардың әр түрлі түрі бар. Тесттің ашық, жабық түрлі, сәйкестендіру, сөзді аяқта, немесе сөретпен жұмыс жасау. Сіздердің алдарыңызда слайдта сөретпен жұмыс жасау тапсырма берілген. Бұл сөретте жаңағы адам ағзасының 2 мүшесін жаңағы белгілеп жазу керек. Сондықтан бұл белгілеуінде белгілегенде сызықты дұрыс мүшеге тигізіп, кіргізіп жаңағы көрсету керек. Егер де сызық 2 мүшеге тиіп тұрса, онда жұмыс қабылданбайды. Және де келесі тапсырмада
жердің озон қабатының бұзылына бір салдарын жазыңыздар дейді. Бір деген сөз ерекше қара түспен жаңағы белгіленіп тұр. Бұл жерде, бұл тапсырмада бір ұпай беріледі. Сондықтан да тек қана оқушы өзінің уақытын тиімді пайдалану үшін тек қана бір ғана мысал келтіру қажет. Екі, үш мысал келтірсе де ол бір ұпай алады. Сондықтан да оқушыны жаңа ескерту жұмыс орнында ескерту жасау қажет. Және де күрделі екінші бөлімде, бұл бөлімінде жаңағы күрделі тапсырмалар, жаңағы бір тапсырмада бірнеше сұрақтар болады, 5-еу, 8 сұрақ, жалпы балы жаңағы 10 балға дейін жинақтайды. Әр тапсырманың алдында ақпараттық бөлім берілген, жаңағы бұл бөлімге назар аударып, осыған сәйкес келе бала жұмысты орындау керек. Және де бұл тақырыпқа байланысты, егер де мысалы күкірт болса, күкірттің қосылыстары, күкірттің оксидтері, күкірттің жаңа қосылыстарына байланысты есептеулер осы тапсырмада беріледі. Сондықтан да әр жауабы жаңағы ол жаңағы орындалу керек. Және де тапсырмадан кейін сіздер көріп тұрсыңдар, жолдар берілген. Әр егерде дұрыс жауапқа қысқа жауап болса, бір ұпайға екі жол қалдырылады, екі ұпай болса, онда төрт жол қалдырады. Сондықтан бұл жерде баланың жұмыс орындары көрсетілген. Күрделі тапсырманың тағы бір түрі, сіздерде мына жерде, сіздер өздеріңізде жиынтық бағалау жұмысын өткізгенде, жаңа көріп жүрген сіздер, білім таңсаның негізінде құрылған технологиялық матрица. Осы негізгі матрицаға байланысты жаңағы жұмыстар орындалады. Сондықтан да мына жерде сіздер көріп тұрсыңдар, бір тапсырмада 6 оқу мақсатын қамтамыз тұр. Сондықтан әр оқу мақсатында жоғары бөлікте 8-де 3 ол 8 сыныптар, 9 сыныптардың жаңа алған тақырыптар, бұл жаңағы ұқсас тақырыптар біріктірілген. Сондықтан да жаңағы жоғары көріп тұрсыңдар, тапсырмада 2 мақсат біріктірілген. Бұл жоғары деңгейде дағдылары бойынша. Жаңағы бета дегеніміз ол білу, түсіну және қолдану. Сондықтан әр тақырыптар осы жаңағы мақсатты қамтамасыз етілгенде жаңағы бірнеше тапсырма орындалады. Жалпы бұл жерде бұл тапсырмада бір тапсырмада 8 сұрақ берілген, 8 сұрақтың нәтижесінде 10 ұпай алынады. Берушілерге арналған март схема берілген. Бұл март схемада тексеруші ыңғайлы болу үшін жаңағы берілген ұпайы және де не үшін берілгені жаңағы көрсетілген. Қай жағдайда жауапты рұқсат етіліп қабылдау керек, қалай жағдайда қабылдамайды дегенде. Сондықтан да мына жерде егерде мынандай жағдай болса, көмір қышқыл газының жауабы, мысалы, оқушы жауапта CO2 және H2O деп жазады. Нәтижесінде сүзілген саты. Сондықтан бұл жағдайда үш жауапта қабылданады. Себебі CO2 дегенде бала не болмаса диоксид, көміртектің диоксиді де белгілейді, не болмаса көміртектің тотығының көміртектің 4 валенттік оксиді де белгілейді. Дағдысын дамытпаймыз деген емес, дұрыс түсініңіздер. Ол дағдыларды да біз қоса аламыз, бірге алып жүреміз. Тек қана бұл жерде енді оқылымға баса мән беріліп отыр. Сосын тағы бір ескерілетін жай, жаңағы да әріптестер айтып жатыр, анау жұмысты орындаған кезде сіздерге кітапша беріледі ғой, сол кітапшада анау жауаптарды неткенде сызықтарға қазірден бастап кейбір мектептерде дәптерге орындайды. Бірақ біз 90-дық жиынтық бағалауда оларға береміз ғой ақпаратты. Соған қазірден бастап балаларды дағдыландырыңыздар. Анау мәнерлеп жазуын сақтасын, өйткені сосын баланың емтихан кезінде уақытын үнемдеу үшін бала оқушы даурығып қалмасын, қай жерге қалай жазам дегендей. Рахмет. Түскен сұрақтар осы, барлық сұрақтар